Ассаламу алейкум. Ойы озат, арман асқақ, иманы берік қазақ елі. Қайырлы күн, жаңа күннен үміт күткен жақсылықтар туса білген сыр жұрты. Төл ананың тікелей эфирінде әуезді әнмен әрлендіріп, сырлы сұхбатқа ұласатын танымдық деректермен қанықтырып, қызықты ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы және оның жүргізушілерімен Әзиз Сейдалы және әріптесім Бекзада Үктаева. Өрлік пен ерлікті мұрат еткен еліміздің тағы бір бейбіт күні бастау алды. Бүгін қараша айының 6-шы жұлдызы, апта күні дүйсенбі. Аптаның алғашқы күніне жоспарлаған тілектеріңіз, ой қалған шаруаларыңыздың барлығы да сәтімен келіп, берекелі болсын ағайын. Ал біз хабарымыздың шымылдығын айтулы күнін айшықты оқиғалармен түрсек, арнада күндерек айтары. Бүгін соғыс және қарулы қақтығыстар кезінде қоршаған ортаны пайдаланудан сақтаудың халықаралық күні. Сондай-ақ 6-шы қараша Татарстан Республикасы мемлекеттік мейрамы Конституция күні. 1979 жылы Петропавлда жауынгерлік даңқ мемориалы ашылды. Осыдан 10 жыл бұрын 6-шы қарашада Қазақстан Республикасының үкіметі мен Мысыр Араб Республикасының үкіметі арасында Каир қаласындағы Бейбарыс Сұлтан мешітінің қалпына келтіру жөніндегі ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Ал 2009 жылы Алматыда өрлеу балет жас әртістерінің театры ашылды. 2010 жылы Қостанайда Тобыл өзеніне өтетін жаңа көпір пайдалануға берілді. Аквамарин, лазурит, жылтыр тас, тимурлит. Тоқта, тоқта, Бекзада, сенің не айтып тұрғаныңды түсінбей тұрмын. Қандай ойың бар өзіңнің? Бұл жұлдызнама бойынша тауешкі белгісіне арналған тастардың түрлері. Жалпы бізде астрологтар тек күнделікті болжамды ғана айтып қоймайды, олар әр жұлдызнамаға өзінің тастарын да белгілеп қойған екен. Міне қызық ақпарат екен Бекзада. Олай болса, сар шаян белгілеріне қандай тастардан жасалған әшекей бұйымдар жөн екен, олай болса білетін болсаң, ақпараттандырып өтсеңші. Мен айтып өтсейін, сендерге аквамарин, анартас, қара түсті жылтыр тастар жатады екен. Сенің мерекеңе, ер азаматтардың мерекесіне оны сыйға тартатын болам, Әзиз, менен сыйлық күт. Әрине күтетін болам оны. Ал қазір дәл біздің арнамызда жұлдыз жорамалды бірге тамашалап алайық. Тоқты, бүгін кешке дейін ерекше белсенділігіңіз өзіңізге кедергі жасайды. Қателіктер жіберіп, жылдам ашулануға бейім келесіз. Алайда кешке бар қиындығыңызды шешіп, сауда жасайсыз. Келесі күнге жаңа жоспарлар құрасыз. Торпақ. Күннің алғашқы бөлігінде қаржы мәселесінде жолыңыз болады. Күтпеген жерден қосымша табыс көзі табылу ғажап емес. Кешке жеке өміріңізге қатысты мәселелерді таразыға саласыз. Егіздер, жыл бойы жүзеге асыруды армандаған жоспарларыңызға дәл осы күн ішінде жан бітіресіз. Оқуға, жұмысқа байланысты басқа қалаға шығуды жоспарлап жүрген болсаңыз, бүгін тиімді пайдалануыңызға болады. Шаян, бүгін қаржы мәселесіне қатысты қиындықтарды шешесіз. Кейбір естіген қиқу сөздер өзіңізді жағымсыз сезінуге әсер етуі мүмкін. Арыстан, бүгін әбден жолыңыз болады десек қателеспейміз. Дәл қазір керек жарағыңызды сатып алу үшін таптырмас уақыт. Бекеш, алдыңыздан көп мүмкіндіктің есігі ашылса да, көп адам сізді өз мақсатына пайдалануға тырысады. Сол себепті алданып қалмаңыз. Таразы, жұрттың жағымсыз пікіріне назар аудармаңыз. Олар тек сізді көре алмағандықтан әртүрлі әңгіме айтады, ал кеш сізге көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Саршаян, жақындарыңыздың қолдауына ие бола алмасаңыз да, күннің алғашқы бөлігінде отбасыңызға қатысты мәселелерді реттеуге тырысыңыз, ары қарай күтпеген өзгерістер болады. Мерген, бүгін жаңа таныстар тауып, жақсы жаңалықтар естисіз. Күннің екінші бөлігінде белсенділігіңіз ерекше артады, алайда оның тізгінін осыңыздан шығарып алмаңыз. Тауешкі, бүгін оқыс оқиғалар болып, жылдам шешім табуыңызға тура келеді. Үлкен ортаға тап болып, жаңа достарға ие боласыз. Суғиғыш, жақын арада саяхатқа шығуыңыз ықтимал, сондықтан өзіңізге берілген мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Балықтар, бүгін ешкімге кеңес не пікір айтпаңыз, өткені таза шындықты естіп, кей адамның көңілі түсіп қалуы мүмкін. Төл арнаның тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.
Мемлекеттің жаңа сатыда дамуының кепілі заңның үстемдігін қамтамасыз ету. Бұл орайда сот төрелігін жүзеге асыру процестерін жеделдету. Сот ісін жүргізудің қол жетімділігін және жариялығын қамтамасыз ету аса маңызды. Осы орайда сәлден соң Шиелі аудандық сотының судьясы Әлия Түбекбаева бағдарлама төрінде қонақта болады. Тақырыпқа қатысты мейманымызға қояр сауалдарыңыз, не бөлісер пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфирдегі нөміріміз 27-90-20, қала коды 72-42. Ал дәл қазір назарларыңызға әсем ән жолдаймыз, төл арна қосулы болсын. Ақаныке пешілер қайдасыздар, ой! Сол жақаныке аттанлар! Қадірменді көрермен, мінекей өздеріңізге уәде еткеніміздей бағдарлама мейманы келіп жайғасты. Судья мейманына қояр сауалдарыңыз, немесе бөлісер пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі экранның төменгі жағында көрсетулі. Әлия ханым, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Ең алдымен жыл басынан бері қанша сот істері қаралды? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Жалпы ауданда қандай санаттағы істер жиі қозғалады? Сұрағыңыз орынды. Шиелі аудандық соты жалпы юрисдикция соты болып саналады. Аудандық сотта негізінен қылмыстық, азаматтық және әкімшілік істер қаралады. Бізде Қызылорда облысының мамандандырылған ауданаралық қылмыстық істер жөніндегі сот бар. Онда аса ауыр санатта қылмыстық істер қаралады. Сондықтан біздің сотымызда, Шиелі аудандық сотында ауыр санаттағы, онша ауыр емес және ауырлығы орташа санаттағы қылмыстық істер қаралады. Осы 2017 жылдың 10 айында аудандық сотта барлығы 125 қылмыстық іс өндірістен аяқталса, азаматтық істерден қазіргі күні 966 азаматтық іс аяқталып тұр және
650 әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер қаралып аяқталды. Сонымен қатар, өздеріңізге белгілі Шиелі ауданының аумақтық бөлінісінде орналасқан Тартоғай елді мекенінде қылмыстық атқару жүйесінің ЗК-694 мемлекеттік мекемесі орналасқан, яғни жаза өтеушілер сол мекемеде жазасын өтейді, сол мекеменің дегі сотталғандардың біз өтініш хаттары бойынша жазаны өтеуден шартты түрде мерзімінен бұрын босату және жазаның өтелмеген бөлігін неғұрлым жеңіл жаза түріне ауыстыру жайлы материалдарды қараймыз. Және 2016 жылдың 13 желтоқсанында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай рақымшылық жасау туралы заңға қол қойды. Осы заңның негізінде сотталғандарды жазадан босату мәселелері бойынша материалдарды қарадық осы уақытқа дейін. Әлия ханым, мен де бүгінгі таңда осы Шиелі ауданында елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарына сәйкес мынау сот төрелігін жүзеге асыру, мұнымен қоса мынау сот ісінің жеделдету және де қолжетімділігін арттыру бағытында сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Ұлт жоспары 100 нақты қадамның, өздеріңіз білесіздер, 19-26 тармағы осы заңның үстемдігін қамтамасыз етуге бағытталған болатын. Осы мақсатта республиканың сот жүйесінде біршама реформалар жүргізілді. Біз мақтанышпен айталамыз, Қазақстан Республикасының жоғарғы соты және оған қарасты барлық облыстық аудандық соттар осы республикада алғаш мемлекеттік органдардың бірі ретінде жағы ұлт жоспарын жүзеге асырған органның бірі болып табылады. Онда ең бірінші мысалы 17-ші қадамда сот жүйесін жағы сот сатыларын оңтайландыру жолға қойылған болатын. Мысалы бұрын бізде 5 сатылы сот жүйесі болатын болса, осы 100 нақты қадамды жасалған әрекеттердің жұмыстарының нәтижесінде қазіргі күні заңға өзгеріс енгізіп 3 сатылы сот жүйесіне өттік. Мысалы біздер аудандық соттар 1-ші сат соты болып табыламыз. Облыста облыстық соттар олар апелляциялық саты соты болып табылады және жоғарғы сотта кассациялық сот алқасы бар. Міне бұл азаматтардың сотқа қолжетімділікті арттыру мақсатында, яғни уақыттарын үнемдеу осы мақсатта жасалып жатқан шаралар. Сонымен қатар 100 нақты қадамда бағыттардың бірінде айтылған барлық сот процестері 100% дыбыс бейне жазбаларын қолдану жөнінде. Осы жөнінде мысалы Шиелі аудандық сотында 3 сот залы болатын болса, сот отырысы залы, осы 3 сот залының барлығы Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының тарапынан дыбыс бейне жазба құрылғыларымен қамтамасыз етілген. Барлық сот процестері 100% дыбыс бейне жазба құралдарына қолдану арқылы жазылады. Бұл тараптар үшін де, судьялар үшін де әрине тиімді. Хатшылар бұрынғыдай ұзақ сонар хаттама жазып уақытын алып жатпайды, қағаз басылықтан да арылтты. Мысалы іске қатысушы тараптар осы дыбыс бейне жазба дисклерін танысу арқылы сот процесімен толық көлемде танысып оған өздерінің ескертпелерін келтіре алады. Осы ретте жалпы мынау медиация тәртібімен сотқа дейінгі істерді қарауға тоқталып өтсек, медиация заңы 2011 жылы елбасымыз қол қойды, 2012 жылдан бастап қолданысқа енгізілді. Ол енгізілгелі бері енді қазіргі күні қарқынды дамып келеді. Медиация деген біз өзі латын тілінен алғанның өзінде екі тарапты бітістіруші, дауласушы тарапты бітістіруші делдал деген мағынаны білдіреді екен. Қазір елімізде кәсіби емес медиаторлар жұмыс істеуде. Сонымен қатар 2015 жылдың 31 желтоқсанында елбасымыз жариялы түрде азаматтық процестік кодекске қол қойды. Халық жұртшылықтың алдында сол кодексте алғаш татуластыру рәсімдері деген тарау енгізілді. Осы татуластыру рәсімдерінің ішінде бізде медиация тәртібімен істі дауды реттеу және татуласу келісімін жасау және партисипативтік рәсім деген енгізілді. Және азаматтық процестік кодекстің өзінің талабының міндеттерінің бірі ретінде бізге соттарға жүктегені дауласушы тараптарға дауды бейбіт жолмен реттеуге жәрдемдесуді бізге бірінші талап ретінде қойды. Аудан тұрғындары пайдаланады ма бүгінде? Әрине, біз қазіргі күні егер сотқа жүгінетін болса, мысалы талап қоюшы сотқа талап арызбен жүгінді делік, бір тұлғадан талап қойшы, мысалы қарыз ақша өндіру немесе басқа да талаппен жүгінген жағдайда біз судья істі өндіріске қабылдағаннан кейін әзірлік барысында талап қойшыға да жауапкерге де сұхбаттасуға шақыру арқылы олардың құқықтары мен міндеттерін түсіндіру барысында осы дауды бейбіт жолмен реттеуге жәрдемдесеміз. Яғни медиация тәртібімен немесе татуласу келісімін жасауға және партисипативтік
Ауданда жүйелі түрде жүргізіп жатыр. Ауданда барлық ауылдық округтерде кәсіби емес медиатор тіркелген, және бір кәсіби медиатор тіркелген. Қазіргі күні Шиелі аудандық сотының өндірісінде 33 медиация тәртібімен аяқталды, және 38 қылмыстық іс медиация тәртібімен аяқталып тұр. Және 8 азам әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс осы медиация тәртібімен. Осы некенің бұзылуы, оны да медиация әдісімен шешуге болады ма жалпы? Болады әрине. Себебі семьяны сақтап қалу мақсатында біз тараптарға осы медиация тәртібімен дауды реттеу құқығын түсіндіреміз. Медиаторға жүгіну құқығын түсіндіреміз. Азаматтық процестік кодексте ол үшін тек қана медиаторға жүгіну емес, судья өзі медиатор ретінде де дауды реттеуге құқығы бар, егер тараптар оны өтінетін болса. Әлия ханым, енді биылғы жылы осы судьялардың жаңа әдеп кодексі жарық көрді, енді бүгінгі таңда осы жаңаша құжаттағы жаңа бастамалар турасында да бір тоқталып өтсеңіз, және де бұл бағытта ауданда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Судьялық әдеп кодексі 2016 жылдың 21 қарашасында өткен республика судьяларының 7-ші съезінде қабылданды. Осы кодекс, бұл судьялық әдеп кодексі, бұрынғы кодекстен айырмашылығы мұнда тек қана мына осы қазір жұмыс істеп жүрген судьяларға ғана қатысты емес, отставкадағы судьяларға да бұл қолданылады заң. Кодекс оның талаптары бойынша біз Қазақстан республикасының атынан сот билігін жүзеге асыратындықтан барлық осы талаптарға сәйкес болуымыз керек, тек қана заңды білу жеткіліксіз, яғни адамгершілік өзіңнің тұлғаңды, немесе өзіңнің судья ретінде жүріс-тұрысыңды қадағалау күнделікті қоғамда, яғни қоғамның айнасы ретінде басқаша мысалы пікірлерден аулақ болуыңыз қажет, яғни мемлекеттік қызметкер ретінде барлық осы талаптарға сай болу керек. Мынау енді осы судьялардың ісін жетілдіруде негізгі бір маңызды қолға алынып отқан бастама десек болады, тергеу судьясы бүгінде жұмыс жасап жатыр. Бұл негізгі бастамалардың сұрасында тоқталып өтсеңіз, және де бұның ерекшеліктері қандай болып отыр? 2014 жылдың 3 шілдесінде Қазақстан республикасының жаңа қылмыстық процестік кодексі қабылданып, ол 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енгізілген болатын, яғни 1 қаңтар 2015 жылдан бастап қолданыста. Осы кодексте алғаш тергеу судьясы ұғымы енгізілді. Тергеу судьясы дегеніміз ол сотқа дейінгі тергеу барысындағы әрекеттерге осы санкция беретін жаға судья. Мысалы, Шиелі аудандық сотында 4 судья болатын болса, соның ішінен бір судьяны осы тергеу судьясы ретінде төрағаның өкімімен бекітіледі. Ол сотқа дейінгі әрекеттер, мысалы, егер күдікті ретінде азамат ұсталған жағдайда, өздеріңіз білесіздер, заңға сәйкес 72 сағаттан астам ұстауға болмайды ол жағдайменен тұтқында. Осы кезде жағы 72 сағатқа дейінгі уақытта ол дереу тергеу судьясына жеткізіліп, оның сотқа дейінгі бас шарасын күзетпен ұстау, немесе үйқамақта ұстау, осы мәселелерді тергеу судьясы шешеді. Қатар тергеу судьясы жаңағы күзетпен ұстау мерзімін санкциялау, күзетпен ұстау мерзімін ұзарту, үйқамақты санкциялау, және сонымен қатар тінтуді алуды санкциялау осындай әрекеттер жүргізеді. Жалпы бүгінде аудандық сотта қанша судья жұмыс жасайды, және ол кісілердің біліктілігін арттыру мақсатында қандай іс-шаралар атқарылып жатыр? Аудандық сотта 4 судья жұмыс жасайды. Жалпы юрисдикция соты болғандықтан біз жаңағы мамандандыруға бөлінбеген, барлық істерді қатарынан қарай береміз. Және біздің біліктілігімізді арттыру мәселесі бұл бірінші кезекте Қазақстан республикасы жоғарғы сотымен жолға қойылған сот төрелігі институты бар. Осы сонымен қатар облыстық соттың тарапынан оқу семинарлар ұйымдастырылады. Аумақтық оңтүстік аймағы бойынша, мысалы Шиелі аудандық сотынан мен өзім жетекшімін, оңтүстік аймақ бойынша судьялардың біліктілігін арттыру бойынша семинарлар, оқып үйрену сабақтары, дөңгелек үстелдер өзіміздің тарапымыздан өткізіліп тұрады жиі. Ал жас судьялар бар ма ауданда? Жас судьялар, енді 3 жылға дейінгі мерзімде бір судья қазіргі күні. 3 жылға дейінгі еңбек өтілі бар судьялар сол жас судьялар қатарына. Әлия ханым, енді жалпы осы сот процесінің ашық немесе жабық өтуі неге байланысты? Бұл қаралып жатқан іске байланысты ма, әлде бұл сапа шеккен адамның құқығына байланысты? Бұл негізі кодексте белгіленген қандай санаттағы істер жабық сот отырысында өткізілетіні, мысалы мемлекеттік құпияны
қамтитындар болса, немесе мысалы азаматтардың жеке жаңағы өміріне қатысты бір жария етілмейтін мәліметтер болса, мысалы бала асырап алу санатындағы енді әр санаттың әр істің өзінің санатының ерекшелігіне қарай қатысты жүргізіледі. Жана айтып өттіңіз, жас судья деп, жалпы бүгінде жастардың осы салаға қызығушылығы қандай? Сіздерден тәжірибеден өтуге келетіндер бар ма жастардың арасында? Көп жағдайда енді бізде сот саласында жұмыс істейтін жастардың барлығы енді армансыз адам болмайды, барлығы судья болғысы деп келеді. Осы бірнеше жыл хатшылық, басқа да сот саласындағы маман ретінде жұмыс жылдарын артқа тастағаннан кейін әрине барлығы да судья болуға ұмтылады деп ойлаймын. Ал судья болу үшін адам бойында қандай қасиет болу керек? Адамның бойында ең бірінші ізденімпаз болу керек деп ойлаймын, себебі біз енді ол адамның тағдырын шешетін болғандықтан біз жан жақты ізденіп осы заңдарды күнделікті үйрену арқылы өзіміздің білімімізді арттыру арқылы ғана жетістіктерге қол жеткіземіз деп ойлаймын. Сонымен біз үнемі студент секілді күнде оқуды ізденуді талап етеміз. Жалпы мынау енді заң беделін орнатып осы судьялардың мәртебесінің биік болуы неге байланысты болып жатады? Жалпы енді сіздің пайымыңызша осы бүгінгі таңда судьялардың мәртебесі қандай? Енді қазіргі сот жүйесінде түрлі енді қазір ақпараттың дамыған заманы, өздеріңіз білесіздер, енді барлық халыққа жағу мүмкін емес, бірақ сот төрелігі атап өттім ғой, Қазақстан Республикасында Қазақстан Республикасының мемлекеттің атынан жүзеге асырылады, сондықтан біз заңның шеңберінде қызмет етуге тырысамыз әрине. Сол үдеден шығуға тиіспіз, себебі судьяларды Қазақстан Республикасының президент жарлығымен тағайындалады. Сондықтан осы барлық талаптарға келу мақсатында заңның шеңберінде тек Қазақстан Республикасының заңдарға емес, халықаралық шарттарға, мына осыларды басшылыққа Қазақстан Республикасымен ратификацияланған халықаралық шарттарды басшылыққа ала отырып сот әділдігін жүзеге асырамыз. Сондықтан да бұл мемлекет тарапынан, қоғам тарапынан судьяларға жүктелген үлкен міндет, жауапкершілік деп білеміз. Және осы мақсатта біз өзіміз судьялар қауымдастығы тынбай жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Әлихан, мен де бір тағы бір сұрай кететін мәселені көріп отырмын. Жалпы енді мынау бүгінгі таңда осы өзіңіз айтып өттіңіз, барша тұрғындарға ұнау мүмкін емес деп. Жалпы енді олардың арасында да негативті пікірлер туғызып жататын болады. Мынау сот процесіне судьялардың шешімімен келіспей жататын тұрғындар да болады. Жалпы енді бұндай жағдайда не істеу қажет? Судьяның мынау шығарған шешімімен келіспеген тұрғын неге құқылы? Заң бойынша негізі біз бірінші саты соты болып табылатындықтан біздің шешіміміз түпкілікті болып табылмайды. Біздің шешімдерімізді келіспеген тұлға облыстық сотқа апелляциялық алқаға шағым келтіру арқылы, прокурор өтініш хат келтіру арқылы қайта қарауды талап етуге құқығы бар. Сонда егер апелляцияға келмеген жағдайда жоғары сотқа да жаза алады. Жоғары сотқа кассациялық тәртіппен жазуға құқығы бар. Бұның барлығына да заңда мерзім белгіленген. Мысалы, азаматтық істер бойынша шешімдерді түпкілікті жарияланған күннен бастап бір айдың ішінде Қызылорда облыстық сотының азаматтық істер жөніндегі алқасына жүгіне алады апелляциялық шағыммен. Қылмыстық істер бойынша да дәл солай, егер сотталушы қамауда отырмаса, ол кезде үкім жарияланған күннен бастап 15 тәуліктің ішінде қылмыстық істер жөніндегі алқаға жүгіне алады шағыммен. Ал егер қамауда күзетпен ұсталынып отырған сотталушы болатын болса, қолына үкімнің көшірмесін алған күннен бастап 15 тәуліктің ішінде апелляциялық сатыға жүгіне алады. Ал аудан тұрғындары Шиелі аудандық сотының судьяларына арыз шағым түсірген жағдай болды ма? Қазіргі күнге осы 9 айды өткен қазан айында облыстық сот қорытындылады. Ол кездегі мәлімет бойынша Шиелі аудандық сотының судьяларының әрекетіне ондай шағым тіркелмеген белгілі болды. Әлиханым, бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат қорғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Жаңа күннің төрінде жарқын жаңалықтармен қайта қауышқанша. Рахмет, сау болыңыз. Адасып менен қолым жүр.
саған сырым бұл. Бастаудың мұздай суымен жоқ бола кетсен жуынды. Өртенген жамды Бекзада, мына сенен бір сауал қойғым келіп, бір сұрақтың жауабын сұрағым келіп отыр еді. Сұрай ғой, сені мұқият тыңдап отырмын. Жалпы енді мына өзіңнің бойыңның биіктігі қанша сантиметрді құрайды? Менің бойымның ұзындығы 1 метр 65 сантиметр. Жай сұрадың ба? Бұл әрине қалыпты жағдай екен, өйткенде мамандардың пікірінше бүгінгі таңда осы қыз-келіншектердің орташа бойының ұзындығы 162-166 сантиметрді құрайды екен, ал бұл ер азаматтарда 175-180 сантиметр болады екен. Біле білсен, мамандардың айтуынша, тұрақты жасайтын дене жаттығулары, дұрыс тамақтану, қажетті минералдар мен дәрумендермен пайдалану кез келген жан үшін оның дұрыс өсіп жетілуіне жақсы көмектеседі екен. Осы орайда, Бекзада, саған және барша көрермендеріміздің назарына сұңғақ бойлы болудың құпиясын ұсынсақ. Тамашалайық. Адам бойының өсіп жетілуіне оң әсер ететін бірден бір спорттық құрал – белтемір. Мамандар күнделікті 15 минут көлемінде белтемірге тартылу адам денсаулығына, омыртқаның дұрыс қалыптасуына пайдасы көп екенін айтады. Сонымен қатар белтемірге тартылып терең демала отырып, сіз өкпеніздің жұмысын жақсартасыз. Белтемірге тартылу адам бойындағы қан айналым жүйесін реттеп, жүрек жұмысын жақсартады, сергек ұйықтауға көмектеседі. Қолыңыз бен аяғыңыз созылып қана қоймай, ондағы бұлшық еттер тобы қарқынды жетіліп отырады. Нәтижесінде адам ағзасында бойдың өсуіне ықпал ететін гормондар көптеп бөлінеді. Белтемірге тартылуды жүйелі түрде қолға алғанда ғана оң нәтиженің болатынын есте сақтаңыз. Жетек шарнада жаңа күн бағдарламасы. Әзіз, мына гүлдер үйіміздің де, жұмыс орнымыздың да сәнін келтіріп отырады ғой. Бөлмемізге таза ауа сыйлайтын бұл гүлдерді бағып қағу да оңай емес ау. Әрине, бұл гүлдер ерекше жайқалып өсіп тұру үшін, ерекше ажарлы болу үшін, ерекше
күтімде қажет емес пе бұл тұрғыда барша көрімендеріміздің назарына керек кеңесіміз ұсынай. Енші бірге үйренейік. Әдемілікті адайым тану адам психикасына жақсы әсер ететіндігі ғылыми дәлелденген. Айналаны әдемі етудің ең оңай тәсілі кеңсеге немесе үйге гүл өсімдіктерін өсіру. Гүлдің жайқалып өсу үшін оны қалай суаруды да білген жөн. Әдетте үй өсімдіктерін өсірушілер оған суды көп құяды. Соның салдарынан тамыры шірейді. Судың температурасы бөлме температурасына шамалас немесе одан 5-7 градус жоғары болуы керек. Өсімдікке су құйғанда топырақтың түйіршіктері жібіп, су ыдыстың түбіне ағуы тиіс. Гүлдердің әртүрлері болады. Мынау күн талғамайтындары бар. Мынау бузмания деген, мынау фиалка деген гүлдеріміз бұлар күнді өте қатты жақсы өреді. Бұларды суды бүркеу керек. Мыналарды жапырақтарын сулап сөткен дұрыс. Бұлар мынау қазақта бізде әйел бақыты деген гүліміз. Мына гүлдеріміз күн талғамайды. Фикустың барлық сорттары күн талғамайды. Бұлар да жапырақтарын сүрткіштеп, мыналардың бәрін ұстап қарау керек. Бір жағынан гүлдерді сөйлесіп тұру керек бұлармен, ақылдасып тұру керек. Бұлардың суарулары да әртүрлі. Астынан суаратын гүлдеріміз бар. Үстінен ғана суаратын гүлдеріміз бар. Мынау өзіміздің үйде өсіретін гүлдеріміз өзгеше болып келеді. Мына фикусымыз мысалға семейный счастье, отбасылық бақыт дейді. Бұны үйде өсірген дұрыс. Мынау гүлдейтін бұларда бұл махаббат желкені деген гүл. Бұны да бүркеп астынан суарып беріп, өте су жақсы көретін өсімдік. Қалған гүлдерінде де барлық гүлдердің білесіздер ғой өз деген үйге керек. Таза ауаны жақсартатын, таза ауа беретін нағыз бізге керек дүние. Бөлме гүлдерін таңдарда олардың тек әдемілігіне ғана емес, сонымен қатар үйдің ауасын тазартудағы маңызына да назар аударған жөн. Ауаны шаңнан, микробтар мен токсиндерден тазартатын жиһаздардан бөлінетін фенол сияқты улы заттарға жылу құбырлары мен көгілдір газдан шығатын бензол тәрізді денсаулыққа зиянды газ бен ауыр металдарға қарсы қауқары бар гүлдерді өсірген абзал. Бұл аталған гүлдердің барлығын бөлмеде өсіруге болады. Бұлардың өсуіне де үйдегі настроениеде өте байланысты. Отбасының көңіл күйі жоғары болса, гүлдерімізде оны жақсы сезінеді, жақсы өседі. Көңіл күй нашарлау болса, гүлімізде ренжіп дұрыстап өспеуі мүмкін. Сондықтан да гүлдерге дұрыстап қарап, топырақтарын уақытылы ауыстырып, дұрыстап қолайлы жағдай жасау керек бұларға. Психологтардың айтуынша, гүл өсіретін қыз келіншектердің көңіл күйі көтеріңкі жүретін жайдары мінезді болып келеді. Оның үстіне гүлдердің үйге сыйлайтын жылулық қасиеті де жоқ емес. Олай болса, әрдайым гүлдей құлпырып жүрейік. Арайлап атқан әрбір күніміз шапағат нұрға толы болсын. Аптаның алғашқы күні жүректерге жылулық, келбеттерге сұлулық сыйласын деген тілекпен біз хабарымызды одан әрі әдемі әнмен жалғастырамыз.
Төлернің тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Ағымдағы жылы аймақ кәсіпкерлеріне қолдау көрсететін кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі өз жұмысын бастаған болатын. Осы орайда орталықтағы қызмет түрлері мен жүзеге асырылып жатқан жұмыстар турасында аталмыш мекеменің директоры Қамар Бекетовамен сұхбаттасатын боламыз. Меманымызға қояр сауалдарыңыз болса 27-90-20 қала коды 72-42 байланыс нөміріне хабарласып жолдай аласыздар. Қамар Назарбекқызы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Енді сұхбатымызды әлгінде ғана айтып өткенімізде, кәсіпкерлікке қызмет көрсету орталығының бүгінгі жұмыс қарқыны турасында бастасақ, енді бүгінгі таңда аталмыш орталық кәсіпкерлерге қандай қызмет түрлерін көрсетіп жатыр? Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы үстіміздегі жылдың 30-шы қаңтарында өз жұмысын бастаған, яғни облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың тікелей қолдауымен. Енді оны атап өтуіміз керек, өйткені қазір мемлекеттің елбасының да тапсырмасы, бұл мемлекеттің жалпы саясаты да осы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы. Біз қандай қызмет көрсетеміз? Біз орталық 44-тен аса қызмет түрлерін қазіргі таңда көрсетеді. Оны қысқаша айтып өтсем, жер мәселелері бойынша 9 қызмет көрсетеміз. Ол қандай қызметтер? Нысаналы мақсатын өзгерту, қосымша жерді заңдастырып беру, жеріңізді екіге бөлді деп танып беру, осы мақсатта 9 қызмет көрсетеміз. Одан кейін сәулет және құрылыс саласы бойынша 11 қызмет түрлерін көрсетеміз. Бұның ішінде сәулет жоспарлау тапсырмасы АПЗ деп айтып атамыз ғой, сол жағын құжаттардың АПЗ алып беруге көмектесеміз. Одан кейін осы жерде айтайын дегенім, 4 лицензия түрінде бере аламыз, яғни құрылыс жұмыстарын жүргізуге лицензия беру, және аккредиттеуден өткізуге лицензия беру, сонымен қатар яғни құрылыс жоспарлары на лицензия беру жұмыстарын біз көрсетеміз. Одан кейін кірістер басқармасы бойынша 7 қызмет түрлерін көрсетеміз, яғни қазақша айтқанда жаңағы жеке кәсіпкерлікті ашу, жеке кәсіпкерлікті жабу, яғни ликвидация дейміз ғой, ликвидация жасау, одан кейін бақылау касса машиналарын қойып беру, оны есепке қою, осы жұмыстарында біз қызмет түрін құжаттарына. Қай қызмет түрлеріне сұраныс көп болып жатыр бүгін? Одан керек ең бастысы енді орталықтың бізде инженерлік коммуникацияларға қосылу, ол газ, свет, су, кәріз жүйелеріне техникалық шарттарды алып береміз. Нағыз қағазбастылық жұмыс сіздерде жатыр екен. Иә, ең бірінші сіздің сұрағыңызға жауап берейін, әзіз, ең бірінші орында бізде жер мәселесі бойынша. Яғни бізде өз бизнесін ашып алады да оның құжатын заңдастыруға асықпай жататын кәсіпкерлеріміз болады. Сол кәсіпкерлер келіп бізге сенімхат арқылы, біздің мекемеге, мемлекеттік мекеме болғандықтан сенімхат береді да, өзінің кәсібін ары қарай ойланбай жұмысын жасай беруге болады. Ол құжатының дүкен болсын, шаштараз болсын, басқа да қызмет түрлері болсын, біз сол бизнесінің құжатын дайындап алып береміз. Осы ретте анықтап өтейікші, бұл қызмет түрлерінің бәрі ақылы ма, ақысыз ба? Барлық қызмет түрлері тегін. Яғни кеңесте береміз, көмекте береміз. Осы уақытқа дейін енді бұл орталықтың жұмысы маклер дейміз ғой рынокта. Маклерлер ақылы түрде жасап келген, және де маклерді жасайды, бірақ біз ақысыз.
Бұл өзі біздің қолдаумен мемлекеттік мекеме. Қызмет негізі қандай санаттағы адамдарға басымдық береді? Кімдерге бірінші кезекте көмектесесіздер? Орталықтың аты айтып тұр. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы. Барлық кәсіпкерлерге дейсіз. Барлық кәсіпкерлерге. Шағын, орта, ірі кәсіпорындары бар кәсіпкерлерге біз қызмет көрсетеміз. Одан бөлек қазір соңғы кездері өздеріңіз білесіздер, жаппай кәсіпкерлікті дамыту деп жатырмыз ғой. Сол кезде кәсіпкер боламын деп, яғни бірінші, екінші деңгейлі банкке кепіл қоятын дүниелерінің жерге байланысты, ғимараттарының құжаттары дайын болмай жатады. Енді ол болам деп ниеттен жүргеннен кейін олардың да құжатын біз қазір жасап беруге де көмектесіп жатқан жағдайларымыз бар. Құрметті көрермендер, кәсіппен айналысамын, өз кәсібімді қалай дөңгелетемін десеңіз, біздің мейманымызға 27-90-20 қала коды 78-42 байланыс нөміріне хабарласып жолдай аласыздар. Қамар Назарбекқызы, енді бүгінгі таңда осы аталмыш орталықта қанша маман жұмыс жасайды, және де мынау осы біздің аймағымыз бойынша түрлі шалғай жатқан елді мекендерде орталықтың негізгі филиалдары бар ма? Енді біздің орталықта 28 штат бірлік қызметкерлері қызмет жасайды. 7 ауданымызда аудан орталықтарын ғана бір-бір маманнан бізде бөлімшеде жұмыс жасайды. Енді біз аудандарға, іссапарларға барып жүргенімізге, енді бұлар аудан әкімдерінің тарапынан, көптеген кәсіпкерлердің тарапынан өтініштер түсіп жатыр. Бұл енді штат кеңейту мақсатында. Бұл енді келесі жылға жоспарланып отыр. Өткені орталық осы 2017 жылы ашылғандықтан бір-бір мамандарымыз жұмыс жасап жатыр аудан орталықтарында. Аудан орталықтарында қандай қордаланған мәселе бар? Аудан орталықтарында енді мен осы жақында ғана барып келген сапарымнан айтайын. Көптеген бізде қазір жылу маусымы дейміз ғой. Көптеген кәсіпкерлер енді Арал ауданы деп айтайын, Арал ауданында бір көшенің бойында енді 10 шақты магазин бар, шаштаразы бар. 10 шақты кәсіпкер бірігіп, бір жеке кәсіпкерден газ қостырып алған екен былтырғы жылы. Яғни монтаждау жұмысын бәрін жасап беріп кеткен, оған ақшасын алып кеткен, бірақ ең басты құжат ол газға қосылуға техникалық шарт алынбаған. Ең бірінші техникалық шартты алып болғаннан кейін барып монтаж жасап, сосын газға қосылуға рұқсат береді. Енді ол газға қосылайын десе, счетчигін алып төлейін десе, оған қағаз рұқсаты болмағандықтан ол заңсыз жүргізілген болады, және ұрлық жаңағы жасалынған газ бойын заңның тілімен айтқанда заңсыз деп есептеледі. Біз осы мәселені енді екі жақты тарапынан шешілді қазір. Яғни бізге кәсіпкерлер өтініш білдірді, біз оны қайта қарап, қазіргі таңда облыстан ол кісілерге техникалық шарт алып берілді. Енді жыл мынау орталық ашылғаннан бері қанша кәсіпкерге қызмет көрсеттіңіз, және де мынау сіздің пайымыңыз бойынша енді бүгінгі таңда біздің аймағымыз болсын, елді мекендер болсын, ондағы кәсіпкерлік саласының даму деңгейі қандай? Біздің орталық ашылғалы бері бүгінгі күнге, біздің енді саны, цифрлы санымыз енді күнде өседі ғой, бүгінгі күнге ақпарат 1668 кәсіпкерге қызмет көрсетіліпті. Оның ішінде бірінші орында ең көп қызмет көмек көрсеткеніміз ол 28-сі бойынша, екінші инженерлік коммуникацияларға қосылуға, газға, светке техникалық шарттар алып бергеніміз. Негізі енді бүгінде аймағымызда кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасы, даму кәсіпкерлікті қолдау қоры жұмыс жасайды. Сондай-ақ сіздерде. Жалпы сіздердің ерекшеліктеріңіз қандай орталықтың? Енді осы жерде сөзінің басында айтып кетейін, біздің орталықты орналасқан жері негізі Әйтеке би көшесі 28-ші үй, бұл кәсіпкерлер үйі деп аталады. Ода кәсіпкерлерге қызмет көрсететін 6 мекеме орналасқан. Яғни кәсіпкерлер палатысы бар, кәсіпкерлер қызмет көрсету орталығы бар, және Қызылорда облысының кәсіпкерлерінің туризм басқармасы бар, және жекеменшік әріптестік мақсатында ГЧП дейміз ғой, көрсететін мамандар, сосын ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры орналасқан. Сонымен қатар өңірлік қаржылық региональный инвестиционный центр дейміз ғой, орталық орналасқан. Бұлардың бәрін кәсіпкерлер үйі деп бір ғимаратқа орналастырған себебі, яғни кәсіпкерлерге бір жерден қызмет алуға. Енді сіз айтып отырған, кәсіпкерлер палатасы, біз даму менде, акционерлік қоғаммен, сосын кәсіпкерлер палатасы менде, біз өз қызметтеріміз қайталанбайды. Яғни кәсіпкерлер палатасы немен айналысады? Кәсіпкерлер палатасы кеңес береді. Яғни кеден саласы бойынша, маркетинг, менеджмент саласы бойынша кеңес берсе, бизнес жоспар жасауға көмектессе, даму, яғни қаржылық қолдау қоры болғандықтан, ол қолдау қоры, яғни екінші деңгейлі банктерден арқылы жобалар бойынша оны сүйемелдеу, соларға кеңес берумен айналысады.
Ал біз, біздің орталық бір терезе қағидаты негізіне сүйеніп жұмыс жасайды. Яғни біз кеңес беріп қана қоймаймыз, біз көмек береміз, яғни құжаттарын. Біз ол кісілер бітіре алмайтын жер мәселесі бойынша құжаттарын алып береміз. Инженерлік коммуникациялар ол кісілер айналыспайды, біз айналысамыз. Яғни бұл бір ғимаратта отқан бекеме бір-бірінің жұмыстарын қайталанбайды, керісінше бір-бірін тоқтырып отыр. Жалпы енді осы орайда маған қызық болып отыр, мынау белгілі бір енді кәсіп ашып атқан кез келген осы аймақ тұрғыны болсын, сіздерге барып арнайы бір өзінің ұсынған бизнес жобасын сіздермен ақылдаса алады ма? Кеңес ала алады. Кеңес алады, өйткені біздің орталықта мемлекеттік, үкіметтік, аймақтық бағдарламалар бойынша кеңес беріледі. Және сол жобаларға сүйемелдеу жасалған, сопровождение проектов дейміз ғой, сүйемелдеу жасалады. Ол қандай сүйемелдеу? Жаңа айтып отқан екінші деңгейлі банкке барған кезде бізге мынандай құжаттар әкеліп тапсырасыз дейді ғой. Оны кәсіпкерлер енді біреуінің уақыты болмайды, біреуі қағаз қай жерлерге баруды да білмейді. Бізге сол сенім хат арқылы тапсырып кетсе, біз сол жобаларына қажетті құжаттарын дайындап, сүйемелдеп апарып тапсыртып береміз. Осы ретте жалпы сұрайыншы, кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөнінде сіздер не айтасыздар? Кәсіпкерлердің құқығын қорғау біз енді күнде қорғалып жатыр деп айта аламыз. Өйткені жаңағыдай бір ғана мысал айтып кеттім. Яғни ол мәселе әлі де шешілмесе, монополист мекемен екі ортада біз орталықта біз арқылы өтініш білдіргеннен кейін мемлекеттік мекемемен монополистердің арасында меморандум бар. Сол меморандум негізінде бұл проблема шешілді, оң шешімін берді. Одан кейін күнделікті бізде бизнеспен айналысам дегендер кәріз жүйесіне, су жүйесіне қосылған кезде техникалық шартылық береміз дедік қой. Ол кезде ол кәсіпкер білет, өзінен кейін 100 метр жерде оған канализация жүріп жатқан, кәріз жүйесі бар екен. А оған қосуға бізде тиісті органдар бергісі келмейді. Есептегіңізді өзіңіз қазып алыңыз, сіз жаңағы бизнеспенсіз дейді. Сондай кездерде біз білеміз, біз маманымыз, мен мамандарым оны жетік білгендіктен біз соны қосылуға именно сол жерден алып беруге жаңағы құқығын қорғауды деп айтуға болады. Сонымен қатар электр жүйесіне қосылған кезде де өздеріңіз білесіздер, техникалық шарт беретін кезде жақын жердегі кейбір трансформаторлардың жаңағы мощностьі дейміз ғой, енді электр қуатының жетіспеушілігі деп бермей жатады. Сіз ана жақтан тартыңыз, мына жақтан. Сондай мәселелерде бізде тиісті сол меморандумның негізінде монополист мекемемен өте жақсы қарым қатынастамыз, өйткені меморандумның шартын ешкім бұзғысы келмейді. Қандай мекемелермен меморандум шартында жұмыс істеп жатырсыз? Біз Қазтрансгаз аймақ, сосын сонымен қатар электр тарату жүйесі біздің КРЭК, Қызылорда жарығы, сонымен қатар біздің водоканал, су шаруашылығы, қалалық су жүйесі, сонымен қатар теплоэнергосеттеміз ғой, жылу беру орталығымен меморандумға отырғанбыз. 2020 жылға дейін сол меморандум аясында біз бұл қызметтерді 5 жұмыс күннің ішінде алып береміз техникалық шарттарды. Қамар ханым, енді әріптесімде жаңа айтып өтті, осы кәсіпкерлік саласын дамытуға бірқатар осы біздің аймағымызда мекемелер жұмыс жасайды. Жалпы бүгінгі таңда осы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығының осы кәсіпкерлік саласының дамуына қосар үлесі қандай, рөлі қандай болып отыр? Енді бұл кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы жаңағы айтып өтейін тағы да, біздің орталық ұлттық экономика министрлігі бекітілген стандартпен жұмыс істейді. Яғни біздің әр көрсететін қызметімізге регламент бекітілген. Жаңағы 5 күн жұмысында техникалық шарт алып береміз. Сәулет жоспарлау АПЗ дейміз ғой, 6 жұмыс күнінде алып береміз. Яғни тиісті регламент беріліп қойғаннан кейін бізбен құзырлы органдар, жергілікті атқарушы орган болсын, мемлекеттік мекеме болсын, жаңа монополист компаниялар болсын, осы регламент шегінде, яғни тез өзінің заңда бекітіліп берген тиісті уақытында алады. Яғни кәсіпкер басқа жол іздемейді. Сонымен қатар мемлекеттік мекемелер мен арасында байланыс жоқ, тікелей. Өйткені бұл білесіздер ғой, басқа жолды іздеп кетпеудің жолы негізінде ашылған орталық. Бұл орталықтың негізгі ең басты қызметі кәсіпкер болса өзінің кәсібін жұмысын жасай берсін, басқа жол іздемесін, орталыққа келсін и бір орталықтан сол жерден тапсырған құжатын, сол жерден дайын құжатын сол жерден алып кетеді. Жалпы енді осы орайда өзіңіз айтып отырсыз, біздің орталыққа келсін деп, енді бізді тікелей эфирде тамашалап отырған барша кәсіп бастап жатқан тұрғындарымызға қандай ақыл кеңестеріңіз айтасыз? Біз ең біріншіден жаңағы бір терезе қағидатымен көрсетеміз, біз қызметімізді істеп жатырмыз ғой. Біздің орталықта сонымен қатар
на қалқа қызмет көрсету орталығы дейміз, бұрынғы қазіргі азаматтарға арналған корпорацияның өкілі отыр, бүкіл бағдарламасымен. Одан бөлек көші-қон қызметінің қызметкері отыр, және Қазпочта мекемесінің қызметкері отыр. Яғни біздің орталықта келсеңіздер бар. Бір арнада тоғысқан дейсіз ғой. Бір арнада тоғысқан. Яғни біз кәсіпкерге анықтаманы алып келіңіз демейміз. Оның қызметкері дәл қасымызда отыр, ол бағдарламаны тез шығарып бере қояды. Кәсіпкер өзіне шетелдік мамандарды шақырам десе, визалық қолдаулардың барлығын көші-қон қызметі жасап береді. Оны мерзімі ұзарту керек. Мәселенің барлығы бір жерден шешуге болады. Қазпочта, яғни кейбір төлемдердің барлығын біз білмейтін кәсіпкерлерге 263 қызмет көрсетеді екен Қазпочта. Сол қызметтердің бәрін осы орталыққа келген кезде барлық қызметті алуға болады. Ал осы орталық қызметкерлерінің білімі мен біліктілігін арттыру мақсатында қандай жұмыстар атқарады? Сіздерге айтып кеттік, өздеріңіз мемлекеттік мекеме. Мемлекеттік мекемеде әрдайым өзінің кәсіби деңгейін, білімін, біліктілігін жетілдіріп отыру керек. Ол мақсатта біздің облыстық бюджеттен біз қаржылатын болғандықтан оған арнайы қаржы өзінің қаралады. Яғни бізге маманға керекті мамандарды оқытып өзіміз алып отырамыз. Яғни біздің кезең-кезегімен бекітілген графикіміз бар, сол бойынша мамандар өз біліктілігін көтеріп отыру керек. Оған өте мән беріледі, өйткені біздің жұмысымыз ешқандай қателікті кешірмейтін мамандар болу керек. Қамар Назарбекқызы, бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет.
Бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Әдетте адамдар таңдаған жүзіктерін қай саусаққа тағудың дұрыс екендігінің байыбына барып ойлана бермейді. Шын мәнінде жүзіктің өз егесіне тигізер әсері өте көп екен әсіз. Тастың сапасы ғана емес, қай қолыңа сақинаны таққаныңа да маңызды рөл атқарады екен. Себебі психологтардың айтуынша, қолыңдағы сақинаға қарап адамның болмысын, түр-сипатын, мінезін де анықтауға болады екен. Бекзада, бұл тұрғысында көрермендерімізге маңызды ақпармен бөліссек. Нақты бір саусағына көңіл бөліп, жүзікті, сақинаны үнемі бір саусағына тағып жүрудің де астарлы мәні бар, дейді психологтар. Мәселен, бас бармақтағы жүзік өз иесінің өте қызғаншақ, бір беткей, тың идеяларға бай екендігін көрсетеді. Психолог мамандар эмоционалды және энергияға бай жандарға бас бармаққа жүзік салуға кеңес береді. Өткені бас бармаққа тағылған жүзік ойлау қабілетін дамуына ықпал етеді екен. Ал сақинасын сұқ саусаққа салып жүретін адамдар еркін сүйгіштік, тәуелсіз және өзіне тым жоғары баға беретіндер болып келеді. Сұқ саусақтағы жүзік өзіне деген сенімділік тудыруға, көшбасшылық қасиеттерді ұялатып, мақсат қоя білуге және өзіне баға бере білуге үйретеді. Ортаңғы саусақтағы жүзіктің иесі адамгершілік құндылықтарды біледі және жоғары бағалайды. Өмірде қиындыққа жолығып, сәтсіздікпен жолдас болып жүргендерге, тұрақтылық пен ақыл жетіспей сарсаңға түсіп жүргендерге тағуға кеңес беріледі. Аты жоқ саусақтағы жүзіктің иелері романтикалық және нәзік болып келеді. Көбіне аты жоқ саусаққа сақинаны шығармашыл адамдары салып жүреді екен. Ал ішіне ашық саусаққа жүзік тағатын жандар актер, суретші, жазушы немесе дизайнер болуы әбден мүмкін. Жетекші арнада жаңа күн бағдарламасы. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында бастама көтерген Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының ақтық кезеңінің қатысушыларына онлайн дауыс беру жалғасуда. Дауыс беру 10 қараша күні аяқталады. Осы ретте құрметті көрермендер, біздің аймағымыздан ақтық кезеңге жетіп отырған жерлестерімізге белсенді түрде дауыс беруге сіздерді шақырамыз. Олар Қазақстанға белгілі ғалым, селекционер Александр Подольских, медицина саласының үздіктері Болатбек Баймаханов, Нұридин Амитов және Шынжырбай Оразмаханұлы. Сондай-ақ жас спортшыларымыз Әсел Далиева мен Әсел Серікбайға және жас бүлдіршіндердің сауаттылығын арттыруға айтарлықтай үлес қосып жүрген Сымбат Әбдірахманова. Сырбойлықтарға дауысты ел.кз сайтына кіріп, сілтеме арқылы дауыс бере аласыздар көрермен. Ал біз бағдарламамызды одан әрі ғаламтор қызықтармен жалғастырамыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, арнада ғаламтор кезет айдары. Сізбен біз білмейтін әзіл түрлері өте көп, соның бірі. Артындағы адам қандай қатыгез, жауапкершілігі жоқ әке десе, енді бірі баланың жыламай, үйреншікті нәрсе ғой деп, үнін шығармайтына таң қалған болу керек. Маймылда да баланы алдағандай алдауға болады екен. Таң қаларлық жайт. Мұна қызықты қараңыздар. Араларын әйнек бөліп тұр. Ол болмағанда ойлаудың өзі қиын. Қыс басталып, жер мұстайғақ болғанда қандай көрініс орын алады? Жалпы нәзік жандылар өз дегендерін жасата біледі. Мұна әдіспен.
Ал мына әдіспен оларды ерлер қауымы жұбата да сөйлетпей қоя да алады. Баба тебе сухой принесет сейчас. Ай, я не умею. Ну, вот она денег сухое. Баба не сухой принесет. Эй, не дури. Эй, не дури. Куда чеш? Жүйкесі әбден жұқарған адам қандай болады? Ты где была? Я в больнице была, нервы лечила. Что лечила? Нервы лечила. Что лечила? Нервы лечила! Окей, окей. Больная. Кейде бір адамның ашулануы өзімізге де байланысты болатынын естен шығармаған абзал. Сау болыңыздар. Ұлылар ұлағатымен рухтанған халық қашанда мәртебесі биік болары хақ. Себебі ұлылардың салған сара жолымен жүріп, олардың қанатты сөздерін өмірлік қағида ретінде ала отырып, біз саналы да зерделі ұрпақ қалыптастыратынымыз хақ. Осы ретте назарларыңызға ұлылардың ұлағатты сөздерлігін ұсынамыз. Дүниедегі ең оңай нәрсе кісіге ақыл айту, ең қиыны өзіңді өзің түсіну. Ойдың алғырлығы, қайраттың іскерлігі бәрінен де мәндірек. Әзіл тұз секілді, оны мөлшерімен салу керек. Тоқ адамға семіз еттің де дәмі білінбейді. Қанатың мен ұшқанда құйрығыңды ұмытпа. Тілекке еңбек тірек болмаса, ойға омалып қырданда салмайсың. Сөз есепсіз тіліңді тый, тарта ұста. Тыймаған тіл басыңа сор әр тұста. Есепті сөз ер сөзінің асылы, мылжың тілді жау деп ұғын тартыспа. Қадірменді көрмен, біз хабарымыздың дүйсенбілік шығарылымын осы жерден тәмәмдаймыз. Әр жаңа күндеріңіздің дидары қашанда шарқын, еліміздің ертеңі айқын болсын. Ертең дәл осы уақытта бағдарламамызды жіберіп алмаңыздар, амандықта жүздескенше.